Әр адам жауапкершілікті өзіне алып, өзінен бастап, өзінің айналасын өзгертуге тырысу керек. Үйге қайта өңдеуге жатпайтын заттарды әкелмеуге тырысамын. Солай үйренсең, саған жеңіл болады. Қайта өңдеуге жататын заттарына пластик, шыны, алюминий, темір, қағаз, оның бәрін мен үйде сұрыптап, қайта өңдеуге тапсырамын. Егер сіз өзіңіздің кішкентай матадан тігілген дорбаңызбен немесе қалташаңызбен көп рет қолданылатын пластик контейнеріңізбен барып, өзіңізге салып алсаңыз, одан да жаңағы экологиялық тиімді болады. Қайта өңдеу бұл панацея емес. Қайта өңдеу тек кішкене уақытқа жаңағы бұл қоқыстың өмірін ұзартады. 3 жылдың көлемінде мен органика тастаудан бас тарттым. Қалған жаңағы капустаның қаптамасы, картоптың қаптамасын бәрін органикалық түрде компостерға салып үгітемін. Қоқыстарымды өңдеуге тапсырумен қатар мен үйде қолданылатын заттардың барлығының табиғи болғанын қалаймын. Тұрмыстық химия, бет жуғыш заттар, косметика барлығын құрамы табиғи болғаны дұрыс. Енді ойлаңыз, сіз таңертең жуынасыз, тіс пастасымен тісті тазалайсыз, қаншама косметика жағасыз, гелмен жуынасыз, шампуньмен жуынасыз. Оның барлығы енді кішкентай-кішкентай токсиндерден жиналып, қаншама біз бір күнде қаншама токсин аламыз.